វងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោតារំវងខ្លាំងពេកជ្រូបាក់ខោក្នុងតិចសោះអមរយក៏បងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកមុងមើល Ё-моё, жақсы ұйықтап алғансың да. Ну достар, короче, ё-моё деген, жақсы ұйықтадым да. Вроде заттарымды алып алайын, бір қарным ашып қалды. Қарбыз ала салайын да, қарбыз керек, арбуз яғни. Сосын мына құрал самандарымның барлығын алып алайын, өйткені қазір мен неге барамын ғой, жұмыс істеуге барамын ғой дегендей ғой. Ендеше, достар, далаға шығайын мен и достарыммен амандасып кетейін. Ей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Джонни. Және, достар, бүгін бізде жаңа скин. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл скин керемет болса, лайк басып кетіңіздер. Вообще маған ұнады әйтеуір. Достар, короче, бүгін ауыл өмірін өмір сүретін боламыз. Сіздермен болған Джонни. Біз үшін видео бастаймыз. Короче, достар, мынау анау не, че за хуйня? Ей, житель, анау не екенін білесің бе? Білмеймін ғой, Джонни, сол таңдан бері тұр әйтеуір. Ұйқыда тұрсам, сол жерде тұр екен әйтеуір. Ё-моё, ендеше барып көру керек та маған. Дай барып көрейін, достар, барып көрейік, барып көрейік, барып көрейік. О, мынау да есі. Ассалаумағалейкум, брат! Мынау не, контейнерлер? А, бұл контейнерлер деген, короче, деген бұның ішінде біреуінде зат бар, біреуінде қымбат зат бар. В общем, оның бәрінде бес изумруд қой барлығында. Короче, в общем, түсініп аласың ғой өзің, киркамен ашып аласың вообще. Біреуінде жоқ, біреуінде бар дейсіз да, и бес алмас дейсіз ба? Ендеше, дос, менде, брат, менде не жоқ, короче, нешедегі, ал изумруд жоқ. Сондықтан сізге мына екі құрал жабдығымды берейін. Давай, достар, мынаны ашып көрейік. Давай, осы маған керек болып тұр. Давай, кеттік, делай. Е, қалай болып кетті мынау? Е, да, ой, мынаның ішінде жоқ қой. Е, мына аяқтың ішінде жоқ қой. Енді не істеймін? Мынау не бәле, бас па, не не бәле мынау? Алта қалтамда жүрген несі? Е, ма, братан, жоқ болды. Ендеше тағы ашасың ба? Енді біреуінде точно бар болады. Жарайды, ендеше қолыңа топорымды ұстатамын и мына бір алты бастықты саған бере салайын. Алты басты өзің керегіңе жаратасың ғой. Давай, достар, мына жерде қазір киркамен қазайық. Вау, мына жерде сундук бар. Давай көрейік, достар. Ема, достар, алмазный меч, алмазный кирка, алмазный топор. Короче, достар, ема, мынаның ішінде бар екен, базар жоқ. Давай, мынаны алып алайық, өлтіріп. Хоп, болды, достар, өлтіріп тастадық. И үстіне броняларымды киіп алайын, аналардың броняларын. Достар, қазір мынаны, мынаны, мынаны и мынаны, ойбай, басыма киіп алып жараспайды да. Жарайды, в общем, ойбай, мен қайда түсіп кеттім? Шошып кеттім ғой. Короче, осылай тұрайық. В общем, достар, короче, бүгінгі видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Джонни. Сіздер ұнаса, лайк басып, тіркелу арқылы сіздер бізге қолдау көрсетесіздер. Сіздермен болған Джонни. Вообще, давай.